Аса рахымды, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мадақ, оның елшісі Мұхаммедке Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Ассаламу алейкум, құрметті біздің ақсақалдарымыз, ақжаулықты аналарымыз, біздің Әзірет Сұлтан мешітінің жамағаты. Алла нәсіп қылса, бізде үш қари бар. Осы үш қаримен осы тарауих намазынан алдын бір сұхбат құрсақ деп үлкен ниет қылдық. Әуелі Алла бұл сұхбаттың пайдасы өте зор екендігіне иншалла сенімдіміз. Өйткені жалпы әрбір қазақ, әрбір мұсылман әрдайым қарийін құрметтеген, қарийін әрдайым төрге шығарған. Сондықтан ол қарий не үшін құрметтеледі десе, бұл Рамазан айында бұл әлбетте Құран түскен ай. Яғни Құранның ардақтылығы, Құранның үлкен құрметке ие болғандығының мысал айқын мысалы біздің Иманәлі кішкентай қарийіміз бүгін біздің Әзірет Сұлтан мешітінің төрінде иншалла бір жақсы нәрсе ниет қылып жатырмыз. Жалпы біздің бабаларымыздың арасынан да қарилар көп болған, Құранды меңгерген, Құранды жаттаған қарияларымыз көп болған. Иншалла тағы да көп болсын деп ниет қыламыз. Міне Иманәлілер осы көштің қазір басында деуге де болады. Алла разы болсын. Енді бір сұхбат ретінде өткізгіміз келіп жатыр. Жалпы Иманәлі, жалпы өзіңді таныстырып кетсең, Құранды қанша уақытта жаттадың және қай жасыңда жаттап бітірдің? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Толық аты жөнім Мырзагелді Иманәлі Бейбіт. Мырзагелді Иманәлі Бейбітұлы. Құранды 5 жасымда бастағам. Яғни ең бірінші Құранға, яғни араб алфавитіне, яғни мұғалім Сәниге әкем үлес қосқан, яғни әкем өзі бастатқан, яғни әкем өзі үйреткен. Ең бірінші әлиф, бә, тә, фә әріптерін, яғни ең бірінші бастатқан әкем. Машалла. Мына Иманәлінің де осы жерде бір ерекшелігі бар. Иманәлінің әкесі біздің Бейбіт бауырымыз, ол Жамбыл өңірінің өкіл имамы. Сол өкіл имамның ұлы. Демек Иманәліге ең бірінші Құранның әліппесін үйреткен өзіміздің әріптесіміз, бауырымыз Бейбіт екен. Алла жар болсын. Енді Иманәлі, жалпы Құранды қанша уақытта жаттап шықтың? Жаңа өзің айттың, жалпы Құран әліппесімен 5 жаста таныстым деп жатсың. Яғни неше жылда толыққанды бірінші Құран жаттап алдыңыз? Құранды мен жаттағанда, яғни 5 пара жаттап, оны жақсылап қайталап, 10 пара жаттап, жақсылап қайталап, яғни сүйтіп-сүйтіп жайлап, яғни 12 жасымда бітірдім Құранды. Демек Иманәлі 5 жасында бастап, 12 жасында бітірсе, сонда 7 жылда толыққанды Құранды жаттап тұр ғой. Маша Алла береке берсін. Негізі мына балиғат жасына шамамен бізде көп жағдайда 12-де балиғат жасына жетеді, жетпейді, бірақ мына ғұламалардың өміріне қарасақ, олар балиғат жасына жетпей Құранды толыққанды жаттап қойған болады. Сондықтан иншалла біздің Иманәліден де біздің үмітіміз зор. Біздің қазақ еліне үлкен руханиятқа қызмет жасайтын үлкен ғалым болуын Алла нәсіп етсін. Енді Иманәлі, көпшіліктің бір арманы Құран жаттау. Бірақ ана 600 бет Құранға қараған кезде кішкене жаңа көз қорқақ қол батыр дейді ғой. Жалпы Құранды қалай тез жаттауға болады? Біз енді тез жаттағымыз келеді, оңай жаттағымыз келеді. Сен осы Құранды жаттаған маман ретінде не кеңес бересің? Қалай тез жаттасақ болады? Құран жаттауда ең жақсы уақыттар ол таң намазынан кейін және де шам мен құптанның арасы, яғни сол кезде Құран миға тез кіреді. Одан кейін Құранды жаттап жатқан кезде, яғни оқып жатқан кезде дауысты шығарып, яғни құлаққа естілетіндей дауысты шығарып жаттаған дұрыс. Іштен оқыған ол іштен оқып жаттағаннан ол дауысты шығарып жаттаған құлаққа естілген соң, құлаққа қаншалықты жақсы естілсе, ол соншалықты тез жатталады. Демек Құранды жаттайтын Иманәлі бізге екі уақытқа кеңес беріп жатыр. Бірінші таң намазының уақыты. Біз таң намазға тұрғаннан кейін, демек таң намазын оқып болып, жаттап жүрген сөйлерімізді қайталасақ, ол уақытта біздің миымыз демалып тұрған уақыт болады. Және ақшам мен құптанның арасында деді. Осыған жіті мән берсек, кейін болды тағы да бір өзімізге сызып алатын жайты, дауыстап шығарып оқу керек. Біз кейде Құран жаттап жатырмыз деп ішімізден күбірлеп жүреміз.
Демек, Құранды сыртқа шығарып, дауыстап жүрсек, ол біздің көзімізде жұмыс жасап жатыр жаттауда, және құлағымызда өзінің үлкен рөлін атқарып жатыр. Алла разы болсын. Енді Иманәлі, біз Құранды жаттадық. Жаңа өзіңіз айтқандай бір жақсы уақыттарда жаттап алдық. Енді кейде Құранды ұмытып қалдым деп жатады. Енді Құранды ұмытпау үшін не істейміз? Тағы бір айтатын нәрсе, Құранды жаттап жатқан кезде, яғни санақ жасайтын болсаң, яғни 100, 1000, 2000-ға шейін жасайтын кісілер болады. Яғни жасап жатқан кезде ой басқа жаққа кетпеген дұрыс. Яғни Құранды Құранға зейін қойып оқу керек. Егер де ой басқа жақта болып, тіл оқи беретін болса, ол кіруі қиын болады өте. Ойды, яғни ойланып тұрып, мына аяттан кейін мына аят келеді, мына сөзден кейін мына сөз келеді деп ойланып тұрып жаттайтын болса, тезірек жаттайды. Және де Құранды ұмытпау үшін күніге қайталап тұру керек. Егер Құранды қайталамасаң, ол естен шығады. Құран бір мұғжиза. Сол үшін де күнделікті қайталап тұру керек. Кішкене болса да, бірақ тоқтаусыз күніге қайталап тұрсаң, иншалла естен шықпайды. Демек, пайғамбарымыздың Алланың салауатымен сәлем болсын, амалдың ең жақсы азда болса тоқтап қалмаған, әрдайым жалғасып тұрған амал демекші ғой. Енді Иманәлі, жалпы енді өзіңізге көпшілік мына жерде тамсанып қарап отыр, қызығып отыр. Жаңа 12 жасында Құран жаттадым деп жатырсың. Енді жалпы осы Құран, Құран сенің мінез құлқыңа, жалпы Құран сенің өмірдегі өмір сүру салтыңа қалай әсер етті? Құран Кәрім бұл Алланың кәләмі. Яғни Алланың кәләмін жаттағаннан кейін бір жағынан бұл үлкен жауапкершілік. Одан кейін Құранды жаттаған кезде Алла Тағаланың қалауымен Алла Тағала бүкіл есікті ашып қояды екен. Сондықтан да кез келген ілім алатын болсаң да, Құранды жаттасаң, ол иншалла ол есік ашылады. Иншалла бұл дүниеде де, ана дүниеде пайдасын береді Құран Кәрім. Машалла, Алла береке берсін. Мына нәрсеге де біз мән беруіміз керек. Негізі ғұламалардан үлкен сөз бар. Кімдегі мына дүниеде жақсы өмір сүруді қаласа, Құранға бекем болсын дейді. Кімдегі ахиретте жүзі жарық болушылардан қаласа, тағы да Құранға бекем болсын дейді. Демек, Құран жаңа Алла Тағала айтқандай, біз үшін тура жол, бізді бақытқа жетелейтін жалғыз кітап. Ал оған бекем болу, оны жаттау, оның әрбір аятын түсініп, оны жан дүниемізге сіңіру әлбетте Алланың үлкен несібесі. Енді Иманәлі, енді өзің жассың ғой. Қазір 20-дағы жігітсің. 12 жасында Құранды тамамдадың. Енді көп мысалы өзіңнің замандастарың отыр, өзің інілерің отыр. Тек азаннан кешке дейін Құран оқи береді ма? Адам одан бір жалықпайды ма деп те ойлауы мүмкін. Жалпы Құраннан басқа өзіңнің бір бала ретінде, бір азамат ретінде бір қызығатын өзің басқа да істерің бар ма? Енді былайша айтқанда, жастардың тілімен айтқанда хобби дейді ғой. Нені жақсы көресің? Тек сенде Құран ба? Көбінесе хобби дейді ғой, яғни көбінесе мен үлкен қариларды тыңдаған жақсы көрем Құраннан. Одан кейін көбінесе бір бөлмеде өзім мынандай эха дейді ғой, сондай болып тұрған кезде өзім Құран оқығанды жақсы көрем. Дауыстап тұрып Құран оқығанды жақсы көрем. Одан кейін кейбір спорт түрлерін жақсы көрем. Сөйтсе, кәдімгі бұл Иманәлі тек қана тек Құран емес, басқа да кәдімгі күнделікті бір жас балдардың не қызығатыны бар, сондай әртүрлі істермен шұғылданады ғой. Сондықтан, бірақ демек, өмірі Құранмен тікелей байланысы. Иманәлі, енді сұрақ көп негізі, бірақ бір сұрақпен бітіргім келіп тұр. Жалпы сен неше жастан бастап осылай тарауих намазға өттің? Тарауихты ең бірінші 9 жасымда өткенмін. 9 жасымда осы Астана қаласында Садуақас қажы Ғылмани мешітінде өткенмін. Ең бірінші 9 жаста. Машалла, 9 жаста біздің Иманәлі жамағаттың алдына шығып намаз оқыған. Алла береке берсін. Енді Иманәлі, ең соңғы сұрағымыз, өзің сияқты мына жастарға, мына балаларға қандай кеңесің бар? Қандай ақылың бар? Сен енді ақыл айтуға сенің толыққан құқың бар. Сен Құран көтерген адамсың. Өзіңнің достарыңа, өзіңнің замандастарыңа не айтасың? Қандай кеңес бересің? Замандастарыма, өзімнен кішілерге және де өзімнен үлкен кісілерге болса да айтарым, ең бірінші мінезіміз дұрыстау. Яғни
көркем мінезді болу. Яғни, ілім алсақ та, Құран жаттасақ та, яғни көркем мінезді болуымыз керек. Яғни, Құранды жаттағанда да, яғни, Құран мінез құлықты өзгерте ме деп жатыр ғой. Құран әрине мінез құлықты өзгертеді. Бірақ мінез құлықты өзгертпейтін кезде болады. Қай кезде? Құранды жаттап жатқан кезде, Құранды оқып жүрген кезде, оның Алланың кәлемі екенін сезінбей оқитын, Алланың кәлемі екенін сезінбей жаттайтын кісілердің мінезі өзгермеуі мүмкін. Ал немесе Құран Кәрімде намазда мінезді өзгереді. Яғни мен айтпағым, ең бірінші көркем мінезді болып, мінезді өзгертуге тырысу керек. Машалла, Алла разы болсын. Иманәлінің кішкентай болса да, бізге айтқан кейбір пікірлерімен біз өзімізге Иманәлі түртіп алдық. Рахмет, біз де ниет қыламыз. Өзің сияқты жастардың Құранға деген, имандылыққа деген әрдайым ниетінің түзеу болуын Алладан сұраймыз. Әрбір шаңырақта қари болсын иншалла. Ол қари, ертең Құран жаттаған қари, ол ата-анасына қиямет күні тәж кигізеді. Құран жаттаған қари өзінің жақындарына ертең қиямет күні шапағат жасайды. Иншалла, содан Алла разы болсын. Біздің бұл сұхбаттарымыз бітпейді. Біздің әлде де қарилармыз бар. Жалғастырамыз. Олардың жақсы ойлары мен пікірлерімен иншалла бөлісетін боламыз. Алла разы болсын. Алла қуат берсін. Сені осындай деңгейге жеткізген ең бірінші Аллаға мақтау болсын. Кейін сені осы жолда табанды тәрбиелеген ата-анаңа Алла разы болсын. Кейін өзіңе Құранды үйреткен ұстаздарыңа Алла жар болсын. Өзіңе ұқсаған қазақтың қара домалақтары көп болсын. Уа ахиру дауана әлхамдулиллахи роббиль аламин.